Өңір жаңалықтарына тоқталсақ, өңірде әлеуметтік маңызы бар үш нысан ашылды. Оның екеуі емхана болса, біреуі Кекушинкай каратэ спорт клубы. Жаңа нысандардың ашылу салтанатына облыс әкімі Ералы Тоғжанов қатысты. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Есігін айқара ашқан жаңа медициналық нысанның мамандары омыртқа мен буын ауруларын емдеумен айналысады. Орталық тәулігіне 80 науқасқа медициналық қызмет көрсетуге қауқарлы. 12 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Бұл орталықтың басты міндеті дертіне шипа іздегендерді емдеу. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұсынған ұлттық жоспар мен бағдарламалар негізінде елдегі медицина саласы дамуының жаңа көкжиегінде. Биылдан бастап Қазақстан аумағында міндетті медициналық сақтандыру жүйесі іске асырылса, медициналық көмектің сапасын арттырудағы басты құрал ретінде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясы ұлғая түсуде. Жаңадан ашылған екінші медициналық нысан күніне 200 адамды қабылдауға қауқарлы. Емделушілерге 50 дәрігер қызмет көрсетеді. Барлығы да тәжірибелі, білікті мамандар. Біздің мамандарымыз Қазақстанның үздік дәрігерлері. Білімді, тәжірибесі мол. Тегін медициналық көмек көрсетеміз. Тек емханаға тіркелсе болғаны. Жалпы мемлекеттік емдеу сауықтыру ұйымдарымен қатар жекеменшік емханалардың бәсекеге қабілетті болуы халыққа көрсетілетін медициналық көмектің сапасын арттырады. Өңір әкімінің қатысуымен ашылған үшінші нысан Кекушинкай каратэ спорт клубы. Орталық өңірде каратэ спортын дамытып, өскелең ұрпаққа салауатты өмір салтын насихаттауда маңызды рөл атқарады. Залда күніне бір мезетте 100 адам жаттыға алады. Ол енді бұл кешен салауатты өмір салтын қалыптастыруға ашылды. Енді бір қазіргі енді бұл енді 38-ші Б микрорайонның орталығы есебінде саналады. Бұл жерде енді жаңдай жастар келіп, сұрап кетіп атқан жастарымыз бар. Қызығушылық білдіріп атқан. Каратэні жанына серік еткен жастар өз шеберлігін көрсетіп, жиналғандарды тәнті етті. Ал өз кезегінде облыс әкімі жас каратэшілерге спортпен шұғылданудың маңызын түсіндіріп, елдің болашағы ойы ұшқыр өрендердің қолында екенін айтты. Біздің болашақтың жігіттері мен қыздары осылай болу керек. Мықты денсаулығы, мықты рухы, мықты қазақтың жігіттері мен қыздары елдің туын көтереді болашақта. Оның бәрі сіздер сияқты азаматтардың қолында. Шара соңында жас каратэшілер облыс әкімімен естелікке суретке түсті. Айман Нұрмағанбет, Фархат Шатқа, Майна ақпарат.